Кайырлы таң достар. Шілденің 23-іне Челси тайымыз күшікті болды. 11 күшікті 24 сағаттың ішінде толғатып, аман есен туып алды. Бірақ 11-дің ішінен екеуі өлік болып туылды. Біреуі өте әлсіз болып туылды да 1-2 күннен кейін өліп кетті. И 4-ші күшікте 1-2 күнде өліп қалды. Білмеймін не үшін өлгенін, қалай өлгенін, но менің ойымша Челси оны байқаусыздан езіп қойған. Енді мен де адамын, мен де 24 сағат тапқасында отыра бермеймін. Кетіп қалатын уақыттар болады 1-2 сағатқа. Ал күшіктерді алып қояйын десем, Челситай қызғанып, бір нәрсе істеп қоя ма деп қорқам да. Челситай менен күшіктерін қызғанбайды, бірақ бір уақыт мен күшіктерді 15 минутке алып қоям, жатқан жерлерін тазалау үшін. Кейін мен күшіктерді қайтап бергенде Челситай оларды біртіндеп тасиды сыртқа қарап. Мен есікті ашып қоям, өйткені Челситай бос шығып, кіріп жүреді өзі, туалетіне шығып келеді. Мен кетіп қалғанымды күтеді да, күшіктерді біртіндеп сыртқа қарап тасиды. Жерді қасып қойған, сол жерге барып жасырғысы келеді. Тағы да бір рет алып қоймасын деп қорқынышпен. Енді бұйырғаны осы: 7 күшік, 7-інің ішінен 4-еуі еркек, 3-еуі ұрғашы. Тіркелуді ұмытпайық, алдағы уақытта осы күшіктердің өсіп, тәрбие алып жатқанын бірге тамашалау үшін.